Ысырапшылдыққа жол жоқ. Ұлттық құрылтайдың үшінші отырысында президент халықты осы жаман дерттен арылуға шақырды. Жасыратын жоқ, қазір елде су мәселесі өте өзекті. Дамыған елдерде жарық пен суға дейін үнемдеп пайдалану жоғары деңгейдегі қоғамдық мәдениетке айналған. Ал бізде бұған мүлде кереғар жағдай қалыптасқан. Миллиондаған адамның ысырапшылдығы бүкіл елдің байлығын желге ұшырады, деді президент. Қоғамға қауіпті кеселдермен күресуге зиялы қауым, ақпарат құралдары, үкіметтік емес ұйымдар барлығы бір кісідей жұмылуы керек. Мұны әрбір азаматтың және бүкіл қоғамның міндеті деп түсіну қажет, себебі бұл ұлттың болашағына тікелей қатысы бар мәселе. Армысыздар, эфирде заң бойынша бағдарламасы. Үнемдеу тек табиғи ресурстарға ғана емес, сонымен қатар қазынадағы қаржыға да қатысты. Ақшаны оңды-солды жұмсауға болмайды, бұл ақиқат. Мемлекеттік мекемелердің бюджетін тексеріп отырмаса, шығын ұлғая береді. Мұны қатаң бақылауда ұстау керек. Президент қаражат ең қажет жобаларға, ең маңызды мәселелерді шешуге жұмсалуы қажет деген шегелеп айтты. Озық ұлт болу үшін жаман әдет, жағымсыз қылық және қауіпті кеселден құтылуымыз керек. Бұл ұлттың жаңа сапасын қалыптастыру жолындағы маңызды қадам. Ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы есірткі саудасы мен синтетикалық заттармен күресу қажеттігін айтты. Бұл тұрғыда есірткі өндіретін адамдардың жазасын барынша қатайтып, оны ең ауыр қылмыстарға теңестіру керек деді. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев қауіпті кеселге айналған лудоманияға жіті тоқталды. Құмар ойынға қарсы күресу үшін кешенді жоспар қабылдау қажет. Біз нашақорлыққа және есірткі бизнесіне қарсы күресу үшін кешенді жоспар қабылдадық. Үкімет лудоманиямен күреске қатысты дәл сондай жоспар қабылдауы керек. Құмарпаздыққа заң жүзінде шектеу қою қажет. Осы мәселе бойынша тиісті заң жобасы әзірленді. Сондай-ақ жастардың құмар ойынға салынып, арзан табысқа ұмтылуына жол бермеуіміз керек. Елде заң мен тәртіп қатаң сақталуға тиіс, яғни қоғамда заң үстемдігі болуы қажет. Ең бастысы, біз мейірімді әрі мәдениетті ұрпақ тәрбиелеуіміз керек. Президент вандализмнің кейінгі кезде әдетке айналғанына алаңдаушылық білдіріп, елдің әрбір азаматы қоғам мүлкін қорғау керектігін алға тартты. Тұрмыстық зорлық-зомбылық, буллинг пен агрессия да қазіргі уақыттағы қатерлі үрдіс. Мемлекет басшысы жедел жәрдем және қоғамдық көлік жүргізушілеріне шабуыл жасалғанын еске салып, қоғамдық дертті жасырмай ашық айту керектігін атап өтті. Елімізде қыз алып қашуды, көп әйел алуды ұлттық дәстүр санап, ел ішінде дәріптегісі келетіндер бар. Бұл мүлде мақтауға болмайтын заңсыздық, қараңғылық, тіпті масқара тірлік. Президент бүгінгі өркениетті қоғамда әр азаматтың абыройы, құқығы мен бостандығы баға жетпес құндылық болуы керектігін жеткізді. Сондықтан мұндай ақылға сыймайтын әрекеттерді қатаң сынға алу жеткіліксіз. Оған құқықтық баға беріліп, бір жола тосқауыл қойылуға тиіс, деді. Сондай-ақ ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы тарихи мәдени мұраларымызды сақтау мақсатында салаға тәртіп орнату керектігін айтты. Археологиялық қазба жүргізу үшін лицензия беру ісінде шешімін таппаған түйткіл көп. Соңғы 20 жылда елдегі аса маңызды ескерткіштердің көбі әбден тоналған. Бұл ретте Қасым Жомарт Тоқаев мәселені шұғыл қолға алу керектігін тапсырды. Әсіресе археология саласына қатысты заңдарды жетілдіріп, лицензия беру ісін реттеу және қазба жұмыстарын заңсыз жүргізгендерге жазаны күшейту қажет. Сонымен қатар елдегі тарихи нысандарды қорғау ісін қолға алуды тапсырды. Атырау ұлттық құрылтайдың үшінші отырысы. Мұнда ежелден талай хан көсемдер ордасын тіккен, яғни мұнда тұтас ұлттың тағдыры, қазақтың қордаланған мәселелері шешілді. Міне, арада ғасырлар өтті. Тәуелсіз Қазақстанның игі жақсылары шежірелі мекенге қайта жиналды. Уақыт өзгергенмен мақсат бұрынғыдай: елдің даму жолын саралау. Түрлі сала өкілдері мәдениет пен руханияттан бастап азаматтық қоғам, білім, ғылым, әлеуметтік және жалпы заң салаларына серпіліс әкелудің жай жапсарын қарады. Салмақты сарапшылардан оймақты ой түсті. Мәселен, Асқар Жұмаділдаев ғалымдарға берілетін грантты бөлу жүйесін өзгерту керек деді. Одан бөлек, ғылым академиясының статусын заң жүзінде көтеру маңызды. Егер ұсыныс орындалса, ғылым қазақша сөйлеп, ғалымдар шенді шекпендінің рейтингін жасайды, дейді академик. 150 университеттің ішінен бір университеттің мәртебесі биік қылдық. Ал енді ғылымның ішінен жалғыз ғылым академиясы, сіз мәртебесін биік қылмаса, қазақ ұят болады.
Osuma bağıtıp jumıs tep jatırmız. Әдірше парламентте қаралып жатыр. Қазақ ғылым академиясының статусы автономиялық статус алады. Ол өзі жеке ғылым зерттеу орталықтарын ашу құқы болады және қазақ тілін ғылым тіліне айналу бағытында жұмыс істейтіндей мүддесі болады. Оған қоса министрлер мен әкімдердің рейтингінде анықтау құқысы болады. Саланың кем тұстары министр саясат Нұрбекке де мәлім. Оның айтуынша, бұған дейінгі бас қосулар көп түйткілді тарқатуға сеп берді. Мысалы, былтыр қабылданған 7 жылдық тіл саясаты тұжырымдамасының негізгі бөлімдерін осы құрылтай мүшелері енгізді. Сондықтан ведомство басшысы бұл жолда жақсы ұсыныстан үмітті. Ең көп сын қалған құрылтайдың мүшелері қазіргі таңда біздің басымдылық бағыттарымызды айқындайтын механизм әлсіз. Шын мәнінде де 92 басымдылық бағытпен жұмыс істеп келе жаттық біз. Сондықтан былтыр өте маңызды шешім қабылданды. 6 негізгі басымдылық бағытқа қысқарттық біз. Яғни шешілмей нақты ауыл шаруашылық, қоршаған ортаны қорғау, кен байыту, энергетика, баламалы энергетика сол іште бір нақты 6 бағытпен жұмыс істейтін боламыз. Елімізде кәсіби археологтар тапшы. Археологиялық қазба жүргізу үшін лицензия беру ісінде шешімін таппаған мәселе көп. Ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы осылай деп, тарихи мәдени мұраларымызды сақтау мақсатында салаға тәртіп орнату керектігін айтты. Соңғы 20 жылда елдегі аса маңызды ескерткіштердің көбі әбден тоналған. Бұл ретте Қасым-Жомарт Тоқаев мәселені шұғыл қолға алу керек деді. Әсіресе археология саласына қатысты заңдарды жетілдіріп, лицензия беру ісін реттеу және қазба жұмыстарын заңсыз жүргізгендерге жазаны күшейту қажеттігін айтты. Бұдан бөлек президент тілдің қолдану аясын кеңейте түсу мемлекеттік саясаттың басты бағыты екенін еске салды. Тек халықтың қазақшаға құмарлығы мәжбүрліктен емес, үлкен махаббаттан ашылуы керек. Себебі тілдің тұғыры биік болған жөн деді. Бірлігімізді күшейту үшін біз ұлттық құндылықтардың негізінде ұйысуымыз керек. Сол ұлттық құндылықтарымыздың ең басында біздің мемлекеттік тіліміз болып табылады. Сондықтан осы мемлекеттік тіліміздің төңірегінде ұйысу үшін мемлекеттік тілді көбірек халқымыздың арасында насихаттап және де этнос өкілдерімізді осы тілге қызықтырып және де үйретуіміз керек. Күн тәртібінен түспей тұрған өзекті мәселенің бірі отбасындағы зорлық-зомбылық. Әйелдің құқығын қорғап, оның қоғамдағы рөлін арттыру маңызды. Ұлттық құрылтай мүшесі Айгүл Орынбек осылай дейді. Оның айтуынша, бұл тақырып былтыр Түркістанда өткен құрылтайда көтерілген. Соның нәтижесінде биыл қаскөйлерге заң күшейіп, қазір нәзік жандардың құқығы қорғалып жатыр. Жалпы отбасы мүшелеріне күш көрсетіп, денсаулыққа зиян келтіргендер 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Яғни былтыр жазалау мерзімі 2 есе ұлғайды. Зорлық-зомбылық мәселесі бізде, өздеріңіз білесіздер, былтырдан бері қаншама жаңағы парламент мінбетінде де көтерілді, қоғам талқысына да салынды. Бұның барлығында біз заңды шығару арқылы, заңды өзгерту арқылы қазіргі ұлттық құрылтай аясында көтерілген мәселелер осы былтыр көтердік Түркістан қаласында. Биыл заңға өзгерістер енді, заң жаңарды. Жыл сайын жаздыгүні шақырылатын ұлттық құрылтай биыл көктемде өтті. Осылайша президент экономикалық, қоғамдық, саяси және гуманитарлық салаларда атқарылатын жұмыстың бағытын 1-ші 90-да айқындады. Диалог алаңы бұған дейін Түркістанда болған. Бұл жолы Атырау облысында өткен ауқымды кеңесте түрлі түйткілді мәселе талқыланып, көпшіліктің ұсыныс пікірі негізінде ортақ шешім қабылданды. Ендігі жұмыс белгіленген межеге жетіп, істерді заң тұрғысында ретке келтіру. Құзырлы органдар былтыр интернет казиноның белгісі бар 4000-ден астам сайтты боғақтады. Нашақорлыққа және есірткі бизнесіне қарсы күресу үшін кешенді жоспар қабылданып жатыр. Үкімет лудоманиямен күреске қатысты дәл сондай жоспар қабылдауы керек. Құмарпаздыққа заң жүзінде шектеу қою қажет. Президент осы мәселеге өте баса назар аударды. Аманат партиясы фракциясының бастамасымен осы мәселе бойынша тиісті заң жобасы әзірленді. Парламентте қаралып жатқан сол жобаны осы сессияның соңына дейін қабылдауы керек. Жастардың құмар ойынға салынып, арзан табысқа ұмтылуына жол бермеу қажет деген баса айтты. Айта кетейік, ұлттық құрылтайдың 4-ші отырысы келесі жылы Көкшетауда өтеді. Бүгінге осы.
Еліміз қуатты, заңымыз тұрақты болсын. Келесі жүздескенше.